2023 жылда қортындылаған ауыл әкімдерінің қатарын Жуалы ауданы Қызыл Арық ауылдық округі әкімі толықтырды. Баяндамаға сүйенсек, аудандық бюджеттен 20 миллион теңгеге Сырым ауылының көшесіне асфальт төселіпті. Атқарылған жұмыстарды жіпке тізген округ әкімі тағы қандай жоспарлармен бөлісті? Толығырақ тілші материалында. Сөз алаңына арнайы келген ауыл әкімі ауыл шаруашылығы саласына да тоқталды. Баяндамашының айтуынша, өткен жылы округтің шаруа қожалықтары ғаз агроқаржа акционерлік қоғам арқылы лизинг жүйесімен және жеке қаражаттары есебінен жалпы сомасы 126 миллион теңгеге 18 ауыл шаруашылығы техникаларын сатып алыпты. Оның ішінде 10 трактор және де 8 тіркеме алынды. Мемлекет тарапынан 205 теңге жеңілдетілген бағамен жанар жағармай бөлініп, округтің 120 ауыл шаруашылықтары қажеттіліктеріне жұмсапты. Айта кетейік, 2023 жылы мемлекеттік субсидия бойынша округтегі шаруа қожалықтары 91 миллион 9271 теңге алды. Атап айтқанда, сүт бағытына 22,5 миллион теңге, минералды тыңайтқыштарға 48,6 миллион теңге, элиталы тұқымға 7,3 миллион теңге және малдарды асылдандыру 12,4 миллион теңге субсидия алды. Өз кезегінде жауапты маман екі қолға бір күрек тапқан жастарды да назардан тыс қалдырмады. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, бүгінгі күні округте 14 пен 35 жасқа дейінгі 593 жастар бар көрінеді. Олардың 39-ы жоғары оқу орнында оқыса, 42 арнаулы оқу орындарында білім алуда. 2023 жылы 85-ге жуық іс-шара өткізілді. Ауылдың ерікті жастарының ұйымдастыруымен аз қамтылған 6 отбасына азық-түлікпен қайырымдылық іс-шарасы жасалды. Тахмина Талипжан, Аслан Мауатханұлы, Азамат Пескенов, 77 News.